Сәлеметсіздерме оқырмандарым, каналға қош келдіңіздер. Алдыңғы видеода квалтесттің бірінші нұсқасын салған болатынмын. Бүгінгі видеомда екінші нұсқасын талдайтын боламын. Екінші нұсқа тарих мәтіні Қыпшақтар мен Томас Мор. Бірінші сұрағымыз, мерзімі 3 миллион жылға жоқ палеолитік тұрақтары табылған Якутидегі өңір Лена өзені бойында. Екінші сұрағымыз, алтын қаптырмада салт атты адамы ірі биік жылқының үстінде бейнеленген үйсін обасы бұл теңілік. Үшінші сұрағымыз, қазба жұмысы барысында үйсіндердің ескі қалаларының орны табылған өзен аңғарлары шу киген. 395 жылы ғұн жасақтары жетті Константинополге. Біздің заманымыздан бұрынғы 202 жылы өз жеріне Қытай әскерін жеген ұлы билеушісі Муде. Түркеш әулетінің негізін қалаушы үшілік. Билік Жігіл мен Якма ақсүйектер арасында бөлінген мемлекет қарахандар. Неміс ғалымы фон Рихткофен ұсынған ұсынысымен ұлы Жібек өзінің атауын алған уақыты 19-шы ғасырда. 9-шы сұрақ. Алтын орда әскерінің бас қолбасшысы және де сыртқы саясат басшысы Басқақ. 14-15 ғасырдың басында Шығыс Дешті Қыпшақ аумағындағы тайпалар мен халықтарды біріктіруге маңызды рөл атқарған мемлекет Ақорда. Әскери жетіқұдық мекеніне келіп тоқтаған кезде нөсер жауып құйып қалың қар түсті деп Мұхаммед ибн Уәлидің шығармасында айтылған билеушісі Әбілхайыр. Тарихшылар Қазақ хандығы қалыптасу кезінде ең мықты мемлекет басшысы ретінде сипаттайтын хан бұрындық. 13-ші сұрақ, Керей мен Жәнібек Моғолстанның батыс бөлігінің жер бөліп берген билеушісі Есенбұға. Деректерде бұрындық ханның билігі Сұлтаны атты әскер басшысының бірі ретінде айтылған Сұлтан Қасым. Абылай хан аузын айға билеген батырмын деп атады Қабанбайды. Сырым татылы бастаған көтерілісшілер жасақтарының бәріне басшылық еткен батыр Тіленші батыр. 17. Челябін мен Омбы арасында теміржол қатынасы орнады 1894 жылы. 1905 жылдың 1990-да Оралда 5 облыстық қазақ өкілдері қатысқан съезде қарастырылған мәселелердің бірі сөз бостандығы мен дінге еркіндік беру. 19-шы сұрақ. Қазақстандағы индустрияландыруды жүзеге асыру барысында кездескен қиындықтар қатарын жатпайды. Тұтыну заттары өндірістің басым болуы. 1943 жылы кетерлік жауыздардың кездесуінде қаталған оң оқтың тоғызы Қазақстандық қорғасына құйылды деп жазды Қаныш Сәтбаев. 1926 жылы Қазақ халқы ағарту институты ашылған қала Ташкент. 1944 жылы Алматы ашылған жоғары оқу орны консерватория. 23-ші сұрақ, Мәскеу үшін болған шайқаста Каратков басқарған 238-ші атқыштар дивизиясы қайта құрылды. Гвардиялық дивизия. Тың игерудің жағымсыз салдарының бірі қазақ халқының ұлттық құрамы өзгеріске ұшырады. 1970-1980 жылы Кеңес одағының ең ірі ғарыш алаңы Байқоңыр. Батыс Қазақстандағы сынтас қорымынан табылған бұйымдар. Басын артқа қайырған киіктер. Моңғолдардың қайырымды қала деп атанған алған қала Баласағын. 28-ші сұрақ. Әбілхайыр ханға патша үкіметі тарапынан дипломатиялық тапсырмамен келген башқұрттың ықпалды старшын батыры Шаймов. Ыбырай Алтынсарин педагогикалық көзқарастың қалыптасуына әсерін тигізді Ушинский мен Коминскийдің еңбектері. Түркістан автономиясы қарсы жазалау шараларына қатысқан армяндардың саяси партиясы Дашнакуцов Цион. 31-ші сұрағымыз. Куличтің оң ішкі саяси шараларына 1974 жылы американдық үндістерге беру жатады азаматтық құқықты. Елгі үндістанда Чандрагупта негізделген жаңа билеушілер әулеті Магатха. КСРО мен коммунизмге қарсы күрес үшін ағылшын тілінде сөйлейтін халықтар қауымдастығы құру ұсынды Черчилл. 1955 жылдың 14 тамызда ынтымақтастық және өзара көмек туралы шартқа қол қойған ұйым Варшава шарты. 1962 жылы ең шиеленіскен және қауіпті халықаралық жағдай Кариб дағдарысы. Қытай ағылшындар үшін 5 спортты ашық деп жариялауға Гонконгты шектеусіз уақытқа иеленуге орасан зор мөлшерде контрибуция төлеуге мәжбүр болған келісімшарт Нанкин. Грекия жерінде біздің заманымызда бұрынғы 431 жылы басталып 30 жылға созылған соғыс Пелопоннес.
Гректер өмірдің маңызды рөл атқарған қала мемлекеттерінің атауы полистер. Желгі римнің басқару жүйесіне қалыптасқан вето сөздің мағынасы тыйым саламын. Феодализм сөзінің феодтың иесінен берілген заңды құқықтарының жиынтығы деп сипатталған түсіндірме сөздік француз. 41-ші сұрақ. 3-ші Вильгельм Оранский 1689 жылдың басында Англия королі болып жарияланған соң қан төгіссіз мемлекеттік төңкеріс болды. Даңқты революция. Венгер королі 4-ші Белла Бату ханның берілу туралы талабын орындамағаннан кейін монғолдар Венгрияға басып кірді 3 топпен. Германияда 1849 жылы мамырда ұлттық жиналыс болды, конституция. 4-ші көркем Филипп 1285-1304 жылы Рим папасына қарсы күресте қолдау табу үшін шақырды бас штаттарды. Англияда алқызыл және ақ раушандар соғысы болды 1455-1485 жылдары. 18-ші ғасырда электр тоғының көзі гальваникалық батареяны ойлап тапқан физик Вольф. Ақшқа Орингон, Техас сияқты жерлерді қосып алу үшін қолданған идея айқын болашақ. Шлиффен жоспарына сәйкес қысқа мерзім ішінде бельгиялық әскерлер Антверпенге шегіндіріліп апаратын жол ашылды Францияның солтүстігіне. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы даму жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымының 10 жылдығы жарияланды 1966 жылы. Неореализмнің алғашқы шығармасы және өзіндік көркем манифесі болған режиссердің фильмі «Рим ашық қала». Ұйғара қорымда қазба жұмыстар барысында бағалы табылған бұйымдар сат, ыдыс, қайрақ, тас, құрбандық. 18-ші ғасырдың соңы мен 19-ші ғасырдың басында халық арасында жырлары ең тараған жырлар «Көтеш», «Тәттіқара», «Шал». Азамат соғыс жылдарында Орынбор-Ташкент темір жолын басып алған әскери басшылар Дутов. 1922 жылы Қазақстан экономикалық байланыс орнатты Жапония, Корея, Монголия, Малайзия. Мысыр перғауындар жылқының қос дөңгелекті арбаны алдыртып отырған ел Метания мен Ассирия. Ассирия мемлекетінің құлау себебі бағындырған халықты ата қонысынан көшіру, Египет пен Вавилондағы көтерілістер Медия мен Вавилонның бірігіп Ассирияны жеңу, сақтар мен медиалықтардың қауіп төндіруі. Кемализмнің негізгі принциптері ұлтшылдық, этатизм, республикалық, лайтизм. Қытайлар ерекшелігі бар социализм құру кезеңінің барлық қарсы жақсы істерін жалғастырушы тұлға Тян Цемен. 59-ші сұрақ. Ел ядролық қаруға құштар емес және оны өндірмейді деп мәлімдеген үнді басшысы Неру. 1939 жылы Молотов-Риббентроп пактісі бойынша КСРО-ның ықпал ететін аймақтарына кірген елдер Латвия, Эстония, Финляндия, Польшаның шығыс ауданы. 61-ші сұрақ. Қыпшақ хандығы 11-12 ғасырдың басында 8-9 ғасырларда авторларының еңбектерінде шығыста қыпшақтар, рус-тепловецтер, ал Еуропада командар аталған тайпа атау атылған. Шығыс тарихшылары мен орыс жылнамашылары қыпшақ половецтердің саны көп күшті тайпа екендігі және де бүкіл ұлы даланың солармен атымен аталған жазады. Қыпшақ этнонимі алғаш рет 8-ші ғасырда көне түркі руна ескерткіштерінде кездеседі. 11-ші ғасырдың ортасында қыпшақтар оғыздарда Сырдария аймағындағы және Каспий даласына ығыстырылды. Осы кезде қыпшақтар елден өтіп бірқатар тайпалар бағындырды. Дунайға дейін жетті. 12-ші ғасырдың басында қыпшақтар Алтайдан Дунайға дейін бүкіл ұлы даланы үстемдеп кетті. Орыс сенім хаттарында түркінің алтын пяталин сөздері жиі кездеседі. Қыпшақтармен байланыс орнатқан шығыс Еуропа мемлекеттері Русь-Византия. 62-ші сұрақ. 11-13 ғасырда Дунайдан Алтайға дейінгі кең байтақ аумақты қоныстаған ел қыпшақтар. Қыпшақтар 16 қала жайлы мәліметтер келтірді Ибн Хордабек. Хорезмшах билеушілері қыпшақтармен жақындасу саясатында мақсаттарының бірі қыпшақ әскерінің өз мүддесін пайдалану. Қыпшақ этносы мен мемлекеттілігінің қалыптасу үшінші кезеңі бұл 11-13 ғасырлар. 66-шы сұрақ. Гуманизм идеялары жақтаушылары Томас Мор 1478-1535 жылдары ол Англияда қайыршылық жағдайы қатты сынады. Қоғамда кемшіліктердің негізгі жеке меншікті оның өмір сүру негізгі адамдарының ақымақтық әрекеті мен меншілдікке мансапқорлыққа жатқанын айтты. Томмазо Кампанелла
1568-1639 жылы шын мәнде теңдік пен еркіндікке негізделген қоғам құруды армандады. Әділетті қоғамда құрылысының қандай болатын түсіндіруге тырысты. 1602 жылы жарық көрген мінез қоғам туралы «Утопиялық күн қаласы» атты еңбегін авторы Томмазо Кампанелло. 67-ші сұрақ. 1518 жылы жарық көрген мемлекеттік жақсы ұйымдасты және жаңа утопия аралы туралы алтын кітап деген еңбектің авторы Томас Мор. 68-ші сұрақ. Томмазо Кампанелланың қоғамдық ой-пікірдің дамуына үлес қосқан еңбегі «Күн қаласы». Ағылшын гуманист жазушы Томас Мор дүниеге келген қала Лондон. Қайта өрлеу дәуірінде қайраткердің армандаған қоғамы теңдік пен еркіндікке негізделген.